Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – базалық және туынды класстар, мұрагерлік, базалық класс мүшелерімен көріну модификаторларына қол жеткізу, базалық кластың мұрагерлік мүшелеріне қол жеткізу шектеулерін өзгерту. Дәрістің мақсаты – базалық және туынды класстарды, мұрагерлікті қарастыру. Объектілі бағытталған программалаудың кластардан кейінгі ең маңызды мүмкіндігі мұрагерлік болып табылады. Бұл бар кластардан немесе базалық кластардан мұрагерлер немесе туынды кластар деп аталатын жаңа кластарды құру процесі. Туынды класс базалық кластың барлық мүмкіндіктерін алады, бірақ өзіндік мүмкіндіктерін қосу есебінен жетілдірілуі мүмкін. Мұндай кезде базалық класс өзгеріссіз қалады. Мұрагерлік кезіндегі кластардың өзара байланысы келесі суретте көрсетілген. Мына жерде туынды класс және базалық класс келтіріледі. Сонда туынды класс базалық кластың А, Б, В қасиеттерін мұралайды және өзінің Г қасиеті болады. Туынды класты анықталған. Келесі программада counter классының объектісі санауыш ретінде қолданылады. Ол конструкторды пайдалану кезінде 0-мен немесе қайсы бір санмен орнатылуы, оператор әдісімен үлкейтілуі және jet counter арқылы оқылуы мүмкін. Мына жерде сол программа берілген counter классының программаны жалғасам, жүрдегі анықталып тұрған. Шетчікті артыру, яғни есептеушті артыру. Цыбырцы екі айнымалыларына анықталатта экранға шығады және оларды арттырамыз. Содан кейін қайтадан нәтижені экранға шығарамыз. Программа нәтижесі суреттегідей болады. Counter классын құруға көп уақыт пен күш жұмсалып, және ол қалағанымыздай жұмыс істейді деп есептейік. Бір нәрседен басқа нәтижеге өте ризамыз. Есептегішті азайту үшін әдіс өте қажет. Мүмкін нақты уақыт кезінде банкке келушілерді санау керек болармыз. Келуші кірген кезде санауыш өз мәнін арттырады, оның шығу кезінде азайтады. Counter классының берілген кодына азайту әдісін кірістіруімізге болар еді. Алайда мұны жасай алмайтындай бірнеше себептер бар. Біріншіден, counter классы жақсы жұмыс істейді, оны ретке келтіруге көп уақыт жұмсалды. Енді жалпы өте күрделі және үлкен кластар үшін орындалуы мүмкін мұндай мысалдар. Біздер тек бір класқа қолданып отырмыз. Енді жалпы counter класы жақсы жұмыс істейді, оны ретке келтіруге көп уақыт жұмсалады. Егер counter классын берілген кодын араласатын болса, онда оны тестілеу мен өңдеуге уақыт шығындай отырып, қайтадан өткізуге тура келеді. Және екіншіден, кейбір жағдайларда кластың бастапқы кодына қол жеткізе алмаймыз. Мысалы, егер ол класс кітапханасының бөлігі ретінде тарайтын болса. Осы мәселелерді болдырмау үшін counter базасында кластар құру үшін мұрагерлікті пайдалана аламыз. Төменде counter классын азайту операциясын қосатын жаңа countDain класс пайда болатын counter бағдарламасының листингісі берілген. Яғни бұл жерде арттырумен қатар
азайту орын алады. Не көріп отырғанымыздай, әнді азайту орын алыпты. Сыбырдың мәнін шығар, оны арттырамыз. Одан кейін азайтамыз. Нәтижесі мына суреттегідей болады. Каунт классының сипаттамасынан кейін бағдарламада жаңа каунттен класс анықталады. Ол есептеушті азайтатын оператор. Минус-минус жаңа әдісін қамтиды. Сонымен қатар Countdown, Counter классының барлық мүмкіндіктерін мұраланады. Конструкторын және әдістерді. Countdown классын сипаттаудың бірінші жолында ол Counter-ден алынған туынды класс деп көрсетіледі. Бұл үшін қос нүкте, яғни әрекет ету аймағын анықтау үшін қолданылатын операция болып табылатын қос нүктемен шатастырмау керек. Қолданылады. Одан кейін паблик кілттік сөзі және каунтер базалық классының атауы болуы тиіс. Осылайша класстар арасында қарым-қатынас орнаттық. Басқаша айтқанда, бұл жолы каунтен каунтер классының мұрагері екенін айтады. Туынды класстың объектісі үшін базалық класстың әдістерін пайдалану қашан мүмкін болатын кезін білу мұралаудағы маңызды тақырып болып табылады. Бұл ену құқығы деп аталады. Компилятор оларда каунтер мысалында қалай пайдаланатынын қарастырайық. Main функциясында Countdown классының объектісін құрамыз. Бұл жолы C1 Countdown классының объектісі ретінде құрылатын және 0 мен іске қосылғанын білдіреді. Бірақ Countdown классында конструктор жоқ. Инициализация қалай орындалады? Егер туынды класстың конструкторын анықтамасақ, онда базалық класстың лайықты конструкторы пайдаланылатын болады екен. Countdown-да Countdown классының конструкторы жоқ, және компилятор Counter классының конструкторын аргументсіз пайдаланады. Компилятордың мұндай икемділігі қолжетімді әдісті жоғының орнына пайдалану, мұрагерлік кезінде туындайтын әдеттегі жағдай. Countdown классының C1 объектісі, сонымен қатар базалық класстық оператор плюс-плюс және getCount әдістерін қолданылады. Алдымен C1 артуын қолданамыз. Содан кейін экранға C1 санаушының мәнін шығарамыз. Компилятор тағы да объекті C1 болып табыласын, 30 әдістерді класстан таба алмай, базалық класс әдістерін пайдаланады. Main функциясында келесі әрекеттер орын алады. Біз 3 рет C1-ді үлкейтеміз, мәнін экранға шығарамыз, содан кейін 2 рет кішірейтеміз және қайтадан экранға шығарамыз. Counter классының конструкторлары оператор плюс-плюс және getCount әдістері және Countdown классының оператор минус-минус әдісі Countdown классының объектісімен жұмыс жасайды. Класс кодын өзгертпей, оның мүмкіндіктерін кеңейтуді үйрендік сонымен. Дегенмен, Counter классында нені өзгерткенімізді қарастыратын болсақ, Count PPUSH мысалындағы Counter классының Counter Animals-ын қосалғандағы бұрын танысқан класстардың мәліметтері Prevate қолжетімділік спецификаторына ие. Countdown программасындағы Counter Animals-ында қатынаудың басқа ерекшелігі бар. Protected. Оның мақсатын қарастырайық. Prevate және Public қатынау спецификаторлары туралы біз не білетін едік? Класс әдістер ішінде класс мүшелеріне қолжетімді болатын еді. Егер олар осы спецификаторлардың кез келген біреуіне ие болса, бірақ программада жарияланған объектіні пайдалану кезінде тек паблик спецификатормен берілген мәліметтерге қол жеткізуге болады. А классының Object A объектісі бар деп есептейік.
функция әдісі, а классының әдісі болып табылады. Main функциясының object а функция операторы біз функцияны паблик ретінде жарияламағанға дейін қате болады. Object а объектісі үшін а классының private ретінде жарияланған мүшелерін пайдалана алмаймыз. Оларды тек а классының өзінің әдістері ғана қолдана алады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.